Қайырлы күн көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада Самал Нұрым. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Әзербайжан республикасына мемлекеттік сапармен барды. Гидар Алиев атындағы әуежайда Қазақстан президентін Әзербайжан премьер-министрінің бірінші орынбасары қарсы алды. Кейін мемлекет басшысы Әзербайжан президентінің Загульба резиденциясына барды. Салам, әскер! Мұнда Қазақстан президентін салтанатты түрде қарсы алу рәсімі өтті. Қарауыл, оркестр. Халықаралық протоколға сәйкес бұл үлкен құрметтің белгісі. Ал Қазақстан мен Әзербайжанның мемлекеттік әнұрандары шырқалғаннан кейін Қасым-Жомарт Тоқаев пен Ильхам Әлиев бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Салтанатты рәсімнен кейін екі ел басшылары келіссөз залына өтті. Қазақстан мен Әзербайжан ынтымақтың жаңа дәуіріне қадам басады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Әзербайжанға мемлекеттік сапары қарсаңында АПА ақпарат агенттігіне сұхбат беріп, екі ел арасындағы қарым-қатынасқа тоқталды. Президенттің айтуынша, Транскаспий халықаралық көлік бағытының маңызы артып, жүк тасымалдау көлемі 2,7 миллион тоннаға жеткен. Каспий жағалауындағы теңіз порттарын жаңғыртуға ерекше көңіл бөлінеді. Сонымен қатар, темір жол арқылы жүк тасымалдау көлемін ұлғайту үшін Қазақстан, Әзербайжан және Грузияның бірлескен кәсіпорны құрылғанын еске салды. Бір терезе форматында қызмет көрсететін бұл компания оңтүстік Кавказ бен Түркия елдерінің, Қазақстан, Орталық Азия елдері, Еуразиялық экономикалық одақ және Қытаймен өңіраралық интеграцияны дамытуға жол ашатын айтты. Сарапшыларда екі ел арасында жаңа мүмкіндіктерге жол ашатын байланыс көп екенін айтады. Казахстан для Азербайджана является... Казахстан, Азербайджан үшін Орталық Азияға кіретін қақпа болса, біз Азербайджан арқылы оңтүстік Кавказға өтеміз. Бұл бағыттың өз ерекшеліктері көп. Қазір бұған Европа және Азия елдері тарапынан инвестиция салуға қызығушылық танытып отырғандары көп. Себебі бұл жаңа әрі қызықты жоба болары сөзсіз. Бауырлас екі ел экономикасы өз аймағында қарқынды дамып келеді. Қуандық Бишімбаевтың ісіне қатысты алдын ала сот тыңдалымы басталды. Процесс Астана қаласының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотында өтеді. Дәл қазір басталып жатқан тыңдалымнан тікелей эфирге әріптесім Самал Қабышева шығуға әзір. Самал, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Самал, тыңдап тұрмыз. Я Армангүл сағат үшке жоспарланған сот процесі енді ғана басталғалы жатыр. Бұл жерде журналистер қауымның көп болғаны сонша, оларды кіргізу процесінің өзі ұзаққа созылды. Сағат 2-ден бастап бақ өкілдері кіргізіле бастады. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай артымда әріптестерім тұр. Олардың барлығы сот залына тікелей кіре алмайды, себебі зал шағын болғандықтан журналистерге арнайы басқа конференц зал қарастырылған. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 4 ай бұрын Қуандық Бишімбаев өз әйелін ұрып өлтірді деген күдікпен ұсталған болатын. 9 қарашада ұсталған экс-министр әлі сот залына жеткізілген жоқ. Бірақ олардың осы айыпталушы тараптың туысқандары сот залына келді. Айта кетейік, бұл Қуаныш Бишімбаевқа қатысты алғашқы соты емес. Осыдан 6 жыл бұрын экс-министр сыбайлас жемқорлыққа қатысты іспен 10 жылға сотталып, бірақ бір жылдан кейін рақымшылыққа ілініп, артынша өтеу мерзімі қысқарып, бір жылдан кейін бостандыққа шықты. Бірақ араға 6 жыл салып, тура наурыз айында оған қатысты сот басқа баппен басталды. Айта кетейік, Қуаныш Бишімбаев адамды қатыгездікпен өлтіру және азаптау баптары бойынша айыпталуда. Армангүл, мендегі ақпарат әзірге осы. Рахмет, Самал, тағы да ақпарат күтеміз. Батыс Қазақстан облысында 147 елді мекенді су басу қаупі бар. Сондықтан қарғын су шаюы мүмкін тасжолдардың 49 бөлігі бақылауға алынды. Су бұру арналары мен су өткізу құбырлары салынды. Тасқының алдын алу үшін барлық аудан мен қала көшелерінен қар шығарылып, арықтар аршылып жатыр. Биыл жайыққа жоғарыдан көп су келу мүмкін деген болжам бар. Шыңғырлау, Шежін, Деркөл, Шаған, Өлеңті, Шідерті өзендерінде су көлемі мол. Биыл 10 жылдан кейін мұз жару іс-шарасы қалында 10 күнде қала мен 5 аудандағы өзендердің 26 бөлігінде мұз жарылды. Бұған облыстық бюджеттен 35 миллион теңге бөлінген.
Алдағы күтіліп отқан ағын судың болжамы барлық өзендерде нормадан көп болып отыр. Өткен жылы бұл көрсеткіш нормадан төмен болатын. Алайда су ағыны көп болғанымен қазіргі таңда қардың қалыңдығы, жер тоны, яғни басқа да гидрометеорологиялық көрсеткіштер төмен болып отыр. Ал Қостанай облысында биыл 89 елді мекенге су тасқынан қауіп төніп тұр. Әсіресе Қарасу ауданында жағдай күрделі. Былтыр осы аудандағы Қармырза ауылында 36 үй мен 60 ауланы су басқан. Биыл жағдай тағы қайталануы мүмкін. Іргедегі Тінтуір өзенінің суын алқаптарға ағызып жіберу үшін 3 арық қазылды. Алайда ағынның екпіні күшті болса, одан пайда шамалы. Тасқыннан сақтанудың жалғыз жолы ойдағы 40 үйді қырға көшіру. Бұған 4 миллиард теңге қажет. Былтыр 3 ай салынды. 3 үй салынды, тағы бір бос тұрған ғимаратты жөндеп, 5 пәтерлі тұрғын үйге айналдыру жоспарда бар. Ауылдағы эвакуациялық пункт төтенше жағдай туындаса тұрғындарды қабылдауға дайын. По прошлым годам могу сказать, что өткен жылдардың есебімен алсақ, бұл жерге шамамен 30 шақты адам келеді. Қалғандары туыстарын паналай. Орталық асханада олар тегін тамақтанады. Жергілікті серіктестікпен меморандум жасағанбыз. Су басқан үйлердің малын уақытша өз фермасында ұстап, жем-шөппен қамтамасыз етеді. Индонезияның Батыс-Суматра провинциясында болса, бірнеше күн бойы төпелеп жауған жаңбырдан су тасқыны басталды. Соңғы мәліметке қарағанда 19 адам қаза тауып, жетеуі жоғалып кеткен. 70 мыңнан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Ал аймақ астанасы Падан қаласымен 8 ауданда 700-ге жуық үй, бірнеше көпір мен мектептер зақымданды. Жергілікті билік егістік алқаптарын су шайып кеткенін мәлімдеп отыр. Индонезияда жаңбыр маусымы қаңтарда басталды. Синоптиктердің хабарлауынша, жауын алдағы күндері жалғасып, кейбір елді мекендерде лай көшуі мүмкін. Ресейге салынған санкция саны өсті. Салдарынан елде инфляция 8%-ға жуықтады. Бізбен тікелей байланысқа Мәскеудегі меншікті тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр. Индира, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Индира, тыңдап тұрмыз. Я Армангүл, Ресейдің орталық банкі базалық мөлшерлемені 5 рет көтеріп, осылайша ұлттық валюта бағамын ұстап тұрмақ болды. Алайда экономистердің бұл қадамы тиімсіз екенін көрсетті, дейді сарапшылар. Өйткені елді қымбатшылық жайлады, 1 доллар 100 рубльге дейін жетті, сонымен қатар ипотека құны көп күшті. Айлық та қысқарды. 2023 жылы еңбек ресурсы жетпей жатыр. Одан бөлек демографиялық ахуалда нашарлады. Елде жұмысшы жоқ. Биылда бұл көрсеткіш көңіл көншітпейді. Сондықтан бұл мәселені шешу керек. Гайдар атындағы экономика зерттеулер институтының мәліметіне сәйкес, елдегі кәсіпорындардың 42%-ында жұмысшы жетпейді. Мұндай жағдай соңғы рет 1998 жылы тіркелген екен. Ал Ресейдің орталық банкі жүргізген мониторингке сәйкес, тау-кен, көлік логистика және сумен жабдықтау салаларында жұмысшы тапшылығы байқалады. Экономистердің болжауы бойынша алдағы мамыр айында инфляция 10%-дан асуы мүмкін. Армангүл. Рахмет, Индира. Шетелдік алпауыт компаниялар Қазақстанның тау-кен өндірісіне қомақты қаржы құя бастады. Бұл жайлы Канаданың Торонто қаласында өткен көрмеде өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлыбаев мәлімдеді. Тау-кен саласындағы ең ірі шараға Қазақстанда қатысып, ұлттық павильонын ашты. Жолғас Сәдібекұлы толығырақ айтсын. Тау-кен өнеркәсібіне қатысты халықаралық көрме алғаш рет 1938 жылы өткізілген. Содан бері оның ауқымы да ықпалы да артты. Бұл жолы 130 елден 30 мыңға жуық делегат келді. Қазақстан 90 жылдық тарихы бар шараға екінші жыл қатарынан қатысып отыр. Еліміздің ұлттық павильонына қазақстандық жетекші компаниялардың озық жетістіктері мен жобалары қойылды. Для нас это очень важное событие. Почему? Потому что это позволяет в одном месте. Біз үшін бұл өте маңызды шара. Өйткені бір жерде тау-кен индустриясындағы көптеген инвесторлармен кездесуге мүмкіндік туды. Қазақстанға деген қызығушылық үлкен. Біріншіден еліміз 2023 жылы 1,5 миллион шаршы шақырым аумақты геологиялық барлау үшін ашты. Екіншіден біз ірі компаниялармен бірлесіп жұмыс істеп, бүгінде жемісін көре бастадық. 2022 жылы жеке геологиялық барлау ісіне 250 миллион доллар тартылды. Мәселен, әлемдегі ең үлкен тау-кен алпауыты BHP Қазақстанда геологиялық барлау жүргізетін екі компанияға қаржы салды. Канадалық Тек Ресурсыз мекемесі де мыс пен алтын қорларын іздеуге кірісіп кетті. Яғни жаңа кен орындардың табуысы белсенді қолға алынып жатыр. Себебі Қазақстан әлем үшін маңызды металдар алтын, мыс пен мырышқа және осми, рени секілді сирек металдарға бай. Десе де инвесторлардың қызығушылығының артуына маңызды қазба байлықтар жөніндегі мәліметтердің құпиясыздандырылуы мен саланың цифрландырылуы да елеулі әсер еткен.
Қазақстан экономиканың цифрлық трансформациясын нәтижелі жүзеге асырып жатыр. Әсіресе соңғы 15-20 жылда алып салыстырып қарасақ, елдің бүкіл геосаяси ландшафты мүлдем басқа деңгейде көтерілді. Үлгі болдарлық жетістіктерге жетті. Ал орналасқан жері батыс елдер үшін тұтас Евразия құрлығына шығуға ыңғайлы. Қазба байлықтары тұрақты дамуға мүмкіндік ашады. Үкімет бұл салада мейлінше ашықтықты қамтамасыз етуде. Қазір арнайы порталға ондаған жылдар бойы жиналған 52 мыңнан аса геологиялық есептер қойылған. Кез келген адам онымен еркін таныса алады. Сондай-ақ инвесторлар барлау жұмыстарын жүргізу үшін онлайн тапсырыс бере бастады. Содан болар көрмеде қазақстандық делегациямен кездесуге асық компаниялар аз болмады. Тіпті кейбірі жол жөнекей өздерін таныстырып, бизнес картасымен мәліметтерін беріп қалуға тырысып жатыр. Жалғас Әдебекұлы, Канада, Торонто. Елге оралса, Қарағанды облысында өткен жылы ғарыштық мониторинг арқылы 739 заңсыз қоқыс үйінділері анықталған, соның 680-і жойылды. Экологиялық заң талаптарын бұзған 50-ден астам адам әкімшілік жазаға тартылды. Рұқсатсыз полигондарға көбіне құрылыс қалдықтары төгілген. Мамандар профилактикалық шараларды жиі өткізгенімен, жылда осындай заңсыз қоқыс үйінділері көптеп табылады. Оны төккен азаматтарды табу қиынға соғады, сөйтіп қоқысты арнайы полигонға тасу жұмыстарын жергілікті билік атқарады. Елді мекендер аумағында жыл сайын рұқсат етілмеген қоқыс орындарын пайда болу проблемасы да бар. Бұл жер ресурстарының сапасына теріс әсер етеді. Экология департаменті осы мүмкіндікті пайдаланып, облыс азаматтарын табиғатқа құқықты қарауға және қоқыс үйінділерін пайда болуына жол бермеуге шақырады. Шымкент қаласының белсенді азаматтары Дендра саябақ ішіндегі елбасы резиденциясын өзге мақсатта пайдалануды ұсынды. Өйткені демалыс орны көптен бері бос тұр. Оның үстіне нысанда күтіп ұстауға қазына қаржысы жұмсалуда, дейді қоғамдық кеңес мүшелері. Олар резиденцияны сал ауруына ұшыраған балаларды оңалту орталығына беру керек, дейді. Енді осы ұсынысты тиісті органдарға жолдамақшы. Осы резиденция бүгінгі таңда уже актуалды жоқ. Ол баяғыда риксіз жоқ, басқа гайсинсылар жоқ кезде, оны анау ел басылар бүгін қонақтар келгенде демалдыратын жер деп салған. Қазір енді небір демалатын аймақтар бар ғой қалада, қаланың ішінде риксіз гайсинсылар көп. Бұны бір халыққа жалпы қолданатын бір орынға айналдыру керек. Өзгеде ақпарат, Түркияда оқитын қазақстандық студент қыздар арасында волейбол турнирі өтті. Жарысқа Түркияның 17 қаласынан 18 команда, барлығы 500-ден астам шәкірт қатысты. Сайыста Бартын қаласынан барған студент қыздар чемпион болса, Болу және Зонгұлдақ қалаларының студенттері екінші және үшінші орында қанағат тұтты. Спорттық шарана Қазақстанның Түркиядағы елшілігі, Ыстамбұл мен Анталиядағы бас консулдықтар бірлесіп ұйымдастырды. Ақтөбеде қазақы тазылардың көрмесі өтті. Таза қанды иттерді анықтау үшін Астана, Алматы қалаларынан сарапшылар шақырылған. Былтыр мемлекет басшысының өзі тазы мен төбетті қорғау мәселесін қолға алуды тапсырған болатын. Бұл шара сол тапсырманы орындау аясында ұйымдастырылып отыр. Мамандар әр саққұлақтың дене тұрқын, шашағын, сирақтарын тіпті тырнақтарына дейін өлшеп баға береді. Ақтөбе ел бойынша тазы саны көп аймақтың бірі. Тек бүгінгі көрменің өзіне 100-ге жуық ит асыраушы келген. Бүгін барлық талапқа сай келгендері арнайы құжатқа ие болды. Бұл құжат тазылардың халықаралық кинология федерациясының тіркеу кітабына енеді. Тазы насырлары бар, қалада тұрады. Қалада тұрғаннан кейін көбіне жаңағы бағу қиындау қалада, қалалық жерлерде ше. Питомник ашылса, бұл питомникте жаңағы селекциялық жұмыстар жасалар еді. Сосын неше түрлі жұмыстар жасалып, тазының дамуына үлкен үлес болар еді, есіне питомник ашылып, сондай қолдау болатын болса. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 20:00-де эфирде жүздескенше.